Шетелдік ғалымдар Маңғыстау жерінде экспедиция жүргізді. Олар тас дәуірінің археологиялық ескерткіштерін анықтап, Каспий теңізі деңгейінің өзгеру тарихын зерттеуді мақсат етті. Бүгін халықаралық археологиялық экспедиция бойынша қорықта дөңгелек үстел өтті. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында еліміздің мәдени мұраларын кеңінен дәріптеу туралы айтқан болатын. Соның ішінде әсіресе жер асты мешіттерін жаһанға таныту керек екенін атап өтті. Шетелдік ғалымдар жасаған экспедицияда президент бастамасына сай келеді. Профессор Жайкен Таймағанбетовтың жетекшілігімен жүргізілген жұмыстар екі бағыттан тұрды. Бірі Маңғыстаудың ежелгі ескерткіштерін зерделеу болса, екіншісі Каспий теңізінің тартылу қайта толу мерзімін анықтау. Сондай-ақ шақпақты сайды мекендеген адамдардың тұрмыс тіршілігі, күн көрісі, құрал саймандары хронологиясын нақтылауды да міндет қылды. Кешенді экспедиция жоспарлап оны жүргізіп жатыр. Енді 10 шақты күннен асып кетті. Енді ғалымдар келіп біздің Маңғыстау өлкесін зерттеп жатыр. Үлкен еңбек, үлкен жұмыс. Бізде енді Каспийдің шығыс жағалауы болғаннан кейін Каспий теңізі. Каспий теңізі енді деңгейі түсіп жатыр. Бір мезгілде көтеріледі. Енді ғалымдар айтып жатыр ғой жаңа. Кішкентай болды, кеуіп қалған нелерде болған, көлшік болып кеуіп қалғанда заманы болған. Ғалымдар енді болашақта енді қалай болады, қалай зерттейді, қалай осын сақтап қаламыз деген кешенді зерттеулер, соның нәтижесімен бүкіл болашақта кітап шығады, сол кезде біздерге береді деген ойымыз бар. Ғылыми қызметкерлер экспедиция кезінде жинаған аймақтың топырақ тасына дейін зерттемек, алдымен Мәскеудегі зертханада жарты жыл талдау жүргізуді көздеп отыр. Содан соң кешенді жұмыстың нәтижесі көрсетілетін ғылыми есеп дайындайды. Өңірдегі тарихи мәдени мұраларды зерттеу үшін мамандарды тарту туристік әлеуетімізді дамытуда да маңызды, дейді жергілікті өлкетанушылар. Өздерінің енді көзқарастарымен айтатын болсақ, тіпті аналығы жоқ жер деп айтып жатыр. Тіпті бүкіл Евразия континентінде кездеспейтін жаңағы осыдан неше миллион жылдар бұрынғы террасаның бір-бірімен қайталанбас жаңағы геологиялық қабат-қабат жерлердің түгел көрініп тұрған қабаттарын айтып келе жатыр. Сонымен қатар біздің Маңғыстаудың ескерткіштері өте ерекше деп айтамыз ғой. Сәулетті ескерткіштерін, тұмса табиғи ескерткіштерін де атап өтсек болады. Соның барлығын ғалымдарды тартып, үлкен кешенді экспедициялар жасауымыз керек деген сөздер айтып жатыр ғалымдар. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік органдарға ұлттық комиссиямен бірлесіп тарихи нысандарды ЮНЕСКО мұралары тізіміне қосу жөніндегі жұмысты бастауды тапсырды. Соған сәйкес облысқа Алматыдан реставрация мамандары келіп тағы бір экспедиция жасап жатыр. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.